Аталмыш кештің ашылу салтанаты да қызыққа толы болмақ. Дәл қазір сахнада сөз кезегін Алматы фильм фестивалдың президенті Ахан Сатаев алды. Биылғы шара несімен ерекшеленбек? Тыңдап көрейік. Алматы фильм фестивалдың ашылу салтанатына келгендеріңіз мен үшін Қазақ киносының мэтрлары мен жас әртістері, шетелдік киноөндірістің шеберлері бас қосқан салтанатты кеште әрқарай сайыстың қазылар алқасы таныстырылды. Қарағылды қақ жарып әділ шешім шығаруға міндеттелгендер арасында Кан фестивалінің жүлдегері Самал Исламова да бар. Для меня очень большая честь и ответственность быть на своей родине. Негізгі конкурс бойынша бас жүлдеге Азия мен Европада түсірілген 12 картина таласқа түспек. Оның ішінде АқШ, Грузия мен оңтүстік кореялық ленталарда бар. Алайда аталмыш киношараның басты мақсаты ең үздік фильмді анықтауған емес. Алматы фильм фестивал алаңында 7 күн бойы тегін кино көрсетілімдері ұйымдастырылып, Голливудтық алпауыт кинокомпания өкілдері шеберлік сабақтар аясында өз тәжірибелерімен бөліспек. Айтулы шараның жемісті боларына отандық кино саласының өкілдері де үлкен үміт артып отыр. Бұл фестивальдің еліміздің кино өндірісі үшін маңыздылығы қандай? Бізге аздық етпейді фестивальдер. Өйткені фестиваль көбейген сайын қызығушылық инвесторларда тартылады, соғықтан дамыт деген. Жеті күннің ішінде 80 фильм көрсетіледі екен. Қай фильмдерді күтіп жүрсің? Қай фильмді болғанда енді мен өзім түскен фильм бар осы жерде Ким Ки Дук түсірген Корея Қазақстан сол фильмді Ким Ки Дуктың фильмін күтудемін және де жаңа ғана триллер көрсеткен фильмдердің соның ішінен өзіме бір 2-3 фильмді таңдап қойдым кестеден қарап бұйырса бір 10 шақты фильм көретін шығармын 80 емес бірақ Аян Өтепберген мен Гүлнәр Жуланова сөз еткен Дин картинасының әлемдік премьерасы дәл осы фестивальде өтпек лентаға сондай-ақ Санжар Мәди де қатысқан болатын Мұндай фильм фестивальдердің жалпы халықаралық жобалардың біздің еліміз үшін әрине маңызы зор екен белгілі. Сенің ойыңды, сенің пікіріңді білейікші, бізге не береді? Менің ойымша ең бастысы ол біздің деңгейімізді көтереді. Біздің елімізді кино саласында. Біздің елімізді еліміздің кереметтігін жарнамасы. Және бізге, маған, жалпы, шетелге киноға түсетін үлкен жол ашады деп ойлаймын. Я, көпір болады, осындай халықаралық фестивальде. Ал күллі киногерлер үшін маңызы жоғары аталмыш киношара 42-тің 20-сына дейін жалғаспақ.